Шымкент қаласына ең ірі провизорлық орталық жабылды. Орталықта ем алып жатқан соңғы науқас бүгін сауығып үйіне шықты. Айта кетейік, атамекен 16 орталығында провизорлық стационар биылғы жылдың 15-ші наурызынан бастап жұмыс істеді. Осы уақыт аралығында мұнда коронавирус инфекциясы мен пневмония ауруына шалдыққан 3,5 мың науқас емделіп шықты. Стационар 500 орынға лайықталған болатын. Енді халқымыз ауырмасын, дені сау болсын. Өзімізді өзіміз күтуіміз керек.